Міне 30 күн бұрын аса зор қуанышпен келген Рамазан айы да өз мәресіне жетті. Жамағат қимастықпен һәм ұстаған оразасының сауабына үміттеніп шығарып салуда. Бас қала тұрғындары таң ала күйімнен мешітке жиналып, қатарласа намаз оқып, отбасы бақыты мен ел игілігі, бейбітшілік үшін дұға тілет. Енді міне тәй-тәй басқан баладан еңкейген қартқа дейін Алла үйінің алдында шарт шадыман көңіл күйде көрісуде. Ақжаулықты аналар дастархан жайып, білікті балуандар гір көтеріп, қол күресі арқан тартысып, тіршілікке толы, ізгілікке толы мерекенің көркін қыздыруда. Қасиетті айда тілеген дұға тілектеріңіз қабыл болсын. Біз Рамазанмен қоштаспаймыз. Біз оны жыл 12 ай жүрегімізде алып жүреміз.